Сәлеметсіздер ме? Мен Ильяс Қабылов атындағы нөмір 12 IT мектеп лицейінің оқушысы Кенжалы Шахмурат. Мен бүгінгі сіздер айтып жобаның тақырыбы F-35 пенарод ұшағы және гибридті зымыран. Және осы F-35 пенарод ұшағының кішірейтілген түрі деп айтсақ та болады. Мен бұл ұшақтар мен зымырандарды, дрондарды мен қалтқы материал және де қағаз материалдарын тиімді пайдалана отырып осы макеттерді жасап шығардым. Және бұл ұшақтарымыз мен зымырандарымыз, дрондарымыз үш түрлі жұмысты атқаратын болады. Бірінші жұмысты айта кетсек, бірінші жұмысы мысалға келгенде қауіп төнген адамдарды құтқару, екінші жұмысы ауыл шаруашылығындағы егіндегі дрондарды техникаларды дамыту, үшінші жұмысы әскери техникаларды дамыту. Бірінші жұмысын толықтай айта кетсек, бірінші жұмысы мысалға келгенде осы ұшағымыз ұшқан жағдайда, осы ұшағымызбен дронымыз симарған жағдайда осы Қытай F-35 пенарод ұшағымыз берілген координатаға қарай барып, осы ұшағымыз сол адамды құтқарып, сол адамға керекті заттардың барлығын осы ұшақ арқылы тасымалдауға болады. Және ауыл шаруашылығын толықтай түсіндіре кетсем, екінші жұмысын мысалға келгенде осы ұшағымызбен осы дронымыз егін шаруашылығын жақсы пайдалануға болады. Мысалға, ол егін шаруашылығында арнайы өзінің дрондары бар. Ол дрондардан біздің дрондарымыздың айырмашылығы ол жақтан ол дронның зарядкасы таусылған кезде орнына батарея қойып және де бензин багын толтыратын болады. Ал бұл ұшағымыз 24/7 ұша беретін болады. Мысалға, осы ұшағымыз ұшқан, осы дронымыз ұшқан жағдайда бұның зарядкасы біткенде осы ұшағымыз аспан әлеміне қарай барып, күннің энергиясы арқылы, күн панельдері арқылы күннің энергиясын жинап және күннің энергиясын жинап осы дронға келіп, осы дронға беспроводной зарядка арқылы зарядка беретін болады. Ал және түнде күн болмаған жағдайда осы алдындағы пропеллер арқылы, жел арқылы осыған пропеллер айналған кезде энергиясын жинап, осы дронымызға қайта беспроводной зарядкамен зарядтайтын болады. Ал бұның ішінде у мен суы таусылған жағдайда осы Қытай ұшағымыз барып, өзінің арнайы багын толтыратын арнайы рұқсасын алып келіп осыған тығатын болады. Сол кезде соның багын толтырып, қайтадан ұша беріп, сол бір аумақты полный 24/7 суарып және де уын шашып жүретін болады. Ал және үшінші жұмысын айта кетсем, үшінші жұмысы мысалға келгенде басқа елдерде соғыс болып жатыр, сол соғысты өзіміздің елді қорғау үшін осындай ұшақтар қажет. Мысалға, осы ұшағымыз ұшқан жағдайда осы зымыранымыз осы ұшағымыздың астына бекітетін болады. Ал бұл ұшағымыз радарға түскен жағдайда осы зымыранымыз астынан түсіріліп, дрон секілді сол радарға түспеуінің амалын өзі тауып қашатын болады. Мысалға, мұхит теңіздердің астына кіріп, радарға түспей берілген координатадан оны жарып ұстауға болады. Және орман арасымен өтіп, берілген точкаға қарай баратын болады. Ал және Қытай бомбаларды осы ұшақ арқылы тасуға болады. Мысалға, сол осының астына бомбаны салып, осы мысалға осы ұшағымыз радарға түспейтін болады. Осы ұшақтың үстіне бомба қойған жағдайдан координата берілген кезде сол координатаны оны жарып жүруге болады. Ал және қорытындылай келе осылардың бәрін ескере отырып, мен осы болашақтағы әскери техниканы және ауыл шаруашылығын дамытуға осы техникалар бізге қажет деп ойлаймын.